Кербұлақ ауданындағы апатты үйлерге қатысты дау әлі басылмай тұр. Сарыөзекте қауіпті деп танылған ондаған үйдің тұрғындарына жалдамалы баспана беру жоспарланған екен. Бірақ шенеуніктердің бұл шешіміне жұрт келіспей, жекеменшік үйімізге баспайлы баспана берілсін деген талап қойды. Оған қоса жаңадан салынып жатқан үйдің кезегіне халық ілінбей қалдық деп күйінеді. Айтыла-айтыла жауыр болған мәселенің мән-жайын әріптесім Меруерт Сабыртай біліп қайтты. На пол деген түсіп атыр, стена құлап атыр, потолок ол түсейін деп тұр мына. Екінші этаждың потологы қай күні баланы басып қалады, бір құдай біледі. 8 жылда мен 3 рет құйдым стяжканы. Өйткені бұның астында су бар. Өйткені үйір болған бұл жерді құйып бастаған кезде. Ләззат Нұрышева 27 жыл бойы ескі пәтерімді жамап жасқаумен қартайдым дейді. Алайда қазір оны басқа мәселе алаңдатып отыр. Айтуынша, баспанасы апатты деп танылғанымен есін үйдің кезегіне қоймаған. Ал бұл үй сүрілетін болса, паналайтын басқа жерім жоқ дейді жалғыз бастана. Мен 97 жылы 19 майда көшіп келгем. Үйге өшірікке қоймай қойды мен. Өйткені мен жолдасым қайтыс болғаннан кейін үйді сатып, бір ақша керек болып қысылып кеткенде соны саттым да 6 айдан кейін қайтадан өз атыма аудармаған. Бірақ мен бұл жерден ешқайда көшкем жоқпын. Налог анау мынау бәрін өзім төлеп отырмын. Билікке базынасын айтып тұрған Әл-Фараби, Абай, Рысқұлов көшесіндегі ондаған үйдің тұрғындары. Олардың баспаналары 2022 жылы апатты деп танылыпты. Бірақ көбі амалсыздан өмірін қатерге тігіп, тозған үйлерінде тұрып жатыр. Сарыөзектіктердің бұл проблемасын жақсы білетін шенеуніктер алдағы қараша айында 60 пәтерлі жалдамалы үйді пайдалануға беруді жоспарлаған. Алайда тұрғындардың дені бұл үй біздің меншігіміз, сондықтан басыбайлы баспана бермейінше үйді сүруге жол бермейміз деп отыр. Өйткені бұл біздің өзіміздің собственность. Әрқайсы мына кісілердің бәрі сол квартиралардың иелеріміз. Бізге арендный жилье беріп, одан кейін ол 15 жыл төлеп, артымызда бала шағамызға қала ма ол квартира? Қалмайды. Қалмайды. Одан кейін біз денежный компенсацияға заң бойынша ала аламыз ба екен? Арендалық үйді алғысы келмей отқанда заң бойынша жалғыз үйі апаттық болып танылған жағдайда ақшалай төлемақы солдан кейін сол үйге теңестірілетін үй беру заңда сөйтіп қарастырылған. Енді қазір деген біз салып жатқан жоспар бойынша 5 қабатты 60 пәтерлі үй беру жоспарда. Но бірақ деген осы уақытқа дейін ешқандай арыз түскен жоқ. Мен үй алмаймын, маған ақшалай төлеңіз, басқалай деген арыздар түскен жоқ. Арыздар түскен жағдайда осы қарастырамыз. Кербұлақ ауданы бойынша басындағы жалғыз үй апаттық болып танылған 79 адам кезекте порталында тұр. Аудан бойынша. Ал қалғандары ше? 20 мамырға дейін газеттерге бердік, әлеуметтік желілерге бердік, саралап атырмыз. Әкімдік өкілі биыл 60 отбасы ғана баспанамен қамтылады дейді. Ал тұрғындар билік үй мәселесіне бет бұрғанша қайғылы жағдай бола ма деп қорқады. Меруерт Сабыртай, Мирас Анетов, Информбюро, Жетісу облысынан.